Баршаңызға сәлем достар. Бүгін сіздермен палау дайындайтын боламыз. Палауымыз бүгін ерекшеленіп, қазымен жасалынатын болады. Қазымызды бөлек ыдысымызға пісіріп аламыз. Бәрі видеода көрсетілген, оп-оңай. Бөлек ыдысымызға май құйып, үстіне етімізді саламыз. Қуырылғаннан кейін кезек-кезегімен пиязымызды, сарымсағымызды, сәбізімізді салып, жақсылап бұқтырып пісіріп аламыз. Одан кейін үстіне пісіп тұрған қазымызды салып, 5 минутқа бетін жауып, баяу отқа қоямыз. Тұз салуды ұмытпаңыздар. Күрішімізді тазалап, жуып аламыз. Одан кейін қазанымызға салғаннан кейін күріштің үстінен асып тұратын осындай қайнап тұрған су құямыз. 15 минут бұқтырамыз. Күрішіміздің бетін ғана араластырамыз, астына тиіспейміз. 15 минут тағы да бетін жауып қоямыз. Сол кезде біздің күрішіміз піседі. Өте дәмді болып піседі, жасап көріңіздер. Айтпақшыдай, қазанда пісірген сорпаны төкпеңіздер, басқа тамаққа қолдансаңыздар керемет болады. Ас болсын.